Қазақстанның барлық аймағында COVID-19-ға қарсы вакцинация жүргізіліп жатыр. Ал елге үлгі болу үшін екпенің бірінші күні облыс пен қала әкімдері олардың орынбасарлары журналистердің көзінше Спутник V-ді салғызды. Бірақ қай өңірде болса да әзірге әкелінген вакцинаның саны өлшеулі. Ақмола облысында вакциналау таңғы сағат 10-да басталды. Қазір халықтың қарасы көп. Біз егу кабинетінде тұрмыз. Аймаққа мынандай Спутник V вакцинасының 1300 данасы жеткізілген. Қазір ол СК фармация серіктестігіндегі арнайы қоймаларда сақтаулы. Сондай-ақ өңірде екпе жасайтын 24 орын жабдықталыпты. 1104 медицина қызметкері оқудан өткен. Вакцинаны ең алдымен коронавирустық инфекцияны жұқтыру және тарату қаупі жоғары медициналық қызметкерлер алады. Алғашқы вакцинацияны алдым. Вакцинацияның алдында терапевттің кабинетінен өттік. Ол жерден вакцинацияға біз жолдама алдық. Қазір жағдайым вакцинациядан кейін жақсы. Облыстық денсаулық сақтау басқармасының мәліметінше, жыл соңына дейін өңірде 100 мың адамға екпе жасау жоспарланып отыр. Бүгін Шығыс Қазақстан облысында Спутник V екпесінің 1300 дозасы әкелінді. Екпені Өскемен және Семейге 650 дозадан теңдей бөлді. Семейде екпе алдымен 1-5 ақпан күндері қызыл аймақта жұмыс істеп жүрген дәрігерлерге салынады. Бірінші болып облыстың денсаулық сақтау басқармасы басшысының орынбасары Думан Берікұлы журналистер алдында екпе жасады. Егуден бұрын ол тексеруден өтті. Вакцина салу екі кезеңнен тұрады. Бірінші екпеден тура 21 күн өткенде денсаулық жағдайы қалыпты болса, екіншісі салынады. Ал вакцина күші қаншаға жететіні әзірге белгісіз. Екінші рет екпені қайталап алуға болады. Бірақ екпені алу адам ағзасындағы иммунитетке байланысты. Екпені 18 жасқа дейінгі балаларға алуға болмайды. Екіншіден жүкті әйел адамдарға және де омыраумен емізетін аналарға алуға болмайды. Айта кетсек, екпе алмас бұрын адамның бала кездегі аурулары, оған қандай реакциялар болғаны, ковидпен ауырғаны, ауырмағаны, ауырған жағдайда қашан ауырғаны, қан қысымы, тамыр соғысы, жалпы жағдай тексеріліп барып қана рұқсат етіледі. Ал Қарағандыда ковидке қарсы екпе науқаны 1 сағатқа кеш басталды. Бұған дейін екпе салатын орындар дайын болғанмен аймаққа вакцинаның алғашқы жасыл қорабы таңертең ғана жеткізілді. Басқаларға үлгі болсын деді ме, әйтеуір екпені алғашқы болып Қарағанды облысының әкімі Жеңіс Қасымбек салдырды. Мамандардың айтуынша, вакцинадан кейін қандай да бір симптомдар пайда болған жағдайда жедел жәрдем шақырудың қажеті жоқ. Тек температураға қарсы таблеткаларды ішсе болғаны. Негізгі симптомдары бас айналып температура көтерілуі мүмкін. Айта кету керек, бүгінгі екпе алғандарға 3 аптаның ішінде шетелге шығуға рұқсат жоқ. Диана Сапарқызы, Ерболат Серікбай, Ерзат Жанатұлы, Информбюро.